Rawan 2 tırgın alabınan berilgen yerlerine azamattar üy tırgız almay otır. Sebepi bıltır kazık kağılan yerler kazır kokus poligonuna aynalgan. Kokus şayılgan alanının kulemine qarap, munda tırmıstık kaldıktardın jıldar boyu tögülüp kelgenin baykauğa bolat. Jer telimderinin iyeleri əli de belgisiz kampaniyalarga tiyesili jük kölüklerinin munda kokus şığarıp jürgenin aytat. Onun dəleli retinde videoda tsürüp alğan. Rawan 2 berip atkan. Abi ne kamazlar bizde. Bu yerde Rawan 2 berilgen yerde musor bolup bile aynaldırıp tögüp atır mı? Aktöbenin işi osılay sıvalık bolup atır. 4-cü mikro mine City. Mine Jelenka Kargalı balnisasının kası. 2007'de очередке тұрғанбыз осы жерге үкіметтен. Былтыр күзде берілді осы жер. Бізге берілгенде мына қазықтар біздің жерлер мен тұрған менің жерім. Былтыр осы мусор болған жоқ, чөт әрі керек болды. Мусор. Енді биыл фундамент қоямын, үй салам деп келген кезде, енді қазір мусордың астында қалып қойған. Мүмкін емес фундамент қою. Біздер енді қазір акиматтан сұрайтынымыз, сол билік басында ағалардан. Осы мусорды сол тендерді тиімді пайдаланып бізге шығарып берсе деймін. Ертеңгіні тыс қалып қоймай. Өйткені біз мына үй саламыз, ертеңгіні балаларымыз ойнайды. Үй салмаған жағдайдың өзінде міне Нұрсети тиіп тұр, ертеңгіні мынаның сасыған иісі бәрі сол Нұрсетиге барады. Қоқыс алаңының мұншалықты үлкейіп кетуі көрші тұрған Нұрақтөбе ауданының да тұрғындарын алаңдатып отыр. Себебі қоқыстан шыққан жағымсыз иіс көрші ауданға лезде жетеді. Ал егер оны өртейтін болса, аумақты түтін алып кетеді деп қауіптенеді. Осы қазіргі дәл осы болып отырған оқиға, осы түсіріп жатқан түсірілімнің бәрі біздің аумаққа, біздің микрорайонға өте жақын орналасқан. Мен осы жерден жер көлемін әзірше әлі берген жоқ, но соның өзінде де мен алаңдатып тұрған болашағы осы мусор қоқыс деген ары қарай жалғаса берсе, бәрі бүткіл иісі соны біздің ауданға барады деп ойлаймын. Және де қазір жазғы мезгілде мүмкін өрт бірнәрсе болып қалған жағдайда бүткіл иістің бәрі осы аумақты алып кетуі мүмкін. Сол себептен біз осы жақта халықты бәрі жиналғасын, мен де сондай бір жан ашып келіп тұрған себебім сізге, сіз арқылы біздің чиновниктерге айтуға, осы қоқысты жою және де осының бәрін тоқтатуға. Rawan 2 тұрғын алабында бейберекет қоқыс алаңының пайда болғанынан жергілікті билік хабардар. Мұндай сорақылыққа жол берген шенеуніктер енді аумақты тазартуға қыруар қаржы жұмсамақ. Алматы ауданы әкімінің орынбасары Бағзақ Даринның айтуынша, аудан аумағында анықталған 23 заңсыз қоқыс алаңдарын жою үшін жергілікті бюджеттен 94 миллион 900 мың теңге бөлініп отыр. Rawan тұрғындар алабының төңірегінде бұл бұрын енді жер берілген жоқ, оларға қосымша жер учаскелері тұрғындарға тұрғын үй құрылысы жүргізу үшін. Бірақ енді оның алдында біршама уақыттан бері жиналған бейберекетсіз қоқыстар, стихийный свалка дейміз ғой. Енді бұл қазіргі бүгінгі күні ғарыштық түсірілімнен 23 орын қалып тұр бізде. 23 орын. Соның бірі осы жаңа Rawan тұрғындар алабындағы мағайындағы бейберекетсіз қоқыстар. Бүгінгі күні 23, бұдан басқа 22-сі бар тағы да. Бұларға осы мамыр айында конкурс жарияланып, мына бейберекетсіз қоқыстарды жоюға мемлекет сатып алу заңына сәйкес конкурс жарияланып, 31 мамырда барлық жаңағы қатысушы мердігер мекемелерден потенциалды поставщик дейді ғой, солардан құжаттарды қабылдау рәсімі болды 31 мамырға дейін. Енді бүгінгі күндері міне 2 күн өтті ғой, 500 күн арасында оны жаңағы қарастырады, қарайды осы құжаттардың бәрін. 5 мердігер мекеме қатысып отыр бүгінгі күні, сол 5 мердігер мекеменің құжаттарын бәрін тексеріп қарап, келесі аптада егер жаңағы арыз шағым болмаса, абжалбын дейді ғой, олар ондай болмаса онда мердігер мекеме анықталып, жеңімпаз мердігер мекеме келісімшарт жасалып, сосын жұмыстар басталу керек. Конкурс жақын арада аяқталып, жеңімпаз мердігер анықталғанмен ұйым мен әкімдік арасында жасалатын келісімшарт мерзімі қанша уақытқа белгіленетіні беймәлім. Сондай ақ осынша қоқысты толығымен тазарту қашанға дейін созылатыны да белгісіз. Сондықтан Rawan 2 тұрғын алабындағы жер телімдеріне иелері биыл жазда үй тұрғыза алмайтыны анық. Жанар Чапаева, Юрий Шаповалов, Тәулік.